Ашғаспан астында саябақта түнеу. Оңтүстік Кореяның Сунчон қаласында туристерге ерекше экологиялық демалыс ұсынылды. Туристер сондай кәріс халқының дәстүрлі үйлерінде көре алады. Ерекше саябақта болған Владислав Цойдың бене материалына зер салайық. Оңтүстік Кореяда соңғы кезде туристер ауылда демалуды әдетке айналдырды. Ұлттық нақыштағы дәстүрлі үйлерді жалғалып, бабалар салтын үйренет. Тұрғындарының 90% зейнеткерлер, жастары қалаға көшіп кеткен. Қазір ауылға кіру ақылы. Билет сатудан түскен табыстың бір бөлігі үй иелерінің шотына түседі. Қазір мұнда 200 адам тұрады. Ауылды оңтүстік Чолла провинциясы мен Сунчон қаласының әкімдігі басқарады. Тұрғындар егін шаруашылығымен айналысады. Кейбірі үйлерін дәмханаға айналдырды. Енді бірі баспананы жалға беріп отыр. Үйде барлық коммуникация қарастырылған. Сунчон қаласына келген туристердің тағы бір танымал демалыс орны халықаралық бақ көрмесінің аумағында салынған мына шатырлар. Мұнда бір екі адамдық орын бар. Билет құнына экологиялық таза көкөніс пен жемістен жасалған тағамдар кіреді. Сонымен қатар, көрме аумағында қайықпен жүруге өзге елдердің павильондарын тегін аралауға мүмкіндік бар. Ауаны ластамау үшін көрме аумағында жол құрылысында тек таза құм пайдаланылды. Оның үстінен жалаңаяқ жүрсеңіз, қуат алып денсаулығыңызды жақсартуға болады. Сондай-ақ саябақта йога мен жүкті әйелдер үшін тегін гимнастика сабақтары өтеді. Екі орынды төсекпен жабдықталған 35 шатыры бар. Мейрамханада күніне 3 рет тамақ беріледі. Тамақты атақты аспаздар дайындайды. Мұның барлығы күніне шамамен 400 доллар тұрады. Дәстүрлі үйлер мен шатырларда тұратын туристер Корей сериалдары түсірілген павильондарды да тамашайлады. Мұнда ондаған танымал картиналар жасалды. Кинопавильондар ашық аспан астындағы мұражай іспетті. Тарихи жәдігерлер арқылы 100 жыл бұрын адамдардың қалай өмір сүрген байқайсыз. Сунчон билігі алдағы 7 айда өңірге 8 миллионға жоқ турист келеді деп жоспарлап отыр. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.